Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев белгілі жазушы Герольд Бельгердің қайтыс болуына байланысты оның отбасына көңіл айту жеделхатын жолдады. Ақпанның 7-ші жұлдызында қазақтың танымал жазушысы, аудармашы, қоғам қайраткері Герольд Бельгер дүниеден өзді. Жүрек сырқаты 6-шы мәрте сыр берген қаламгер жансақтау бөлімінде 17 күн жатты. Қосағының айтуынша Гераға Ресейде тұрып жатқан жалғыз қызын күткен секілді. Ауруханаға келген оны көріп сәл жымиды дейді. Осыдан кейін жақындары жазушының беті бері қарайтын болды деп үміттеніпті. Алайда 81 жастағы Гераға сол күні жан тапсырды. Айта кетейік, сонау 1941 жылы Сталиннің жарлығымен Ресейден Қазақстанға жер аударылған отбасының ұрпағы Герольд Бельгердің қазақ тілін шебер меңгергені сонша ана тілімізде 25-ке жуық жинақ қалдырған. Қаламгер қазақ жазушыларының бірқатар шығармаларын орыс тіліне, ал неміс ақын жазушыларының жекелеген туындыларын орысшаға аударған. Герағамен қоштасу рәсімі ертең Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрында өтеді.